Ассаламу алейкум, қазақ елі, бауырлар. Амансыздар ма? Бүгін сіздермен бір ритуалмен бөліскім келіп отыр. Өте жақсы зат, жақсы нәрсе. Баяғыда атам қазақтан келе тұрған тіл тиеген, көз тиеген деген бар. Дуаланған дейді. Адам артынан ілескен әрбір сөз. Негативный энергия дейді ғой, сол жабысады, адамның жолын байлайды, қол-аяғын байлайды, жасаған шаруаларымыз оқсамай жатады. Соның бәрін әсері сол, адам ұйқысы бұзылады, көңіл-күйі бұзылады, біреуге енді тез тиеді, біреуге жай тиеді, ол енді адамға, әр адам өзі индивидуум ғой, соған байланысты деп білем өз ойым. Сонан кезінде өз басымнан өткен, осынан 2-3 жыл бұрын сонан осыны жасап көрдім, бір интернет каналдан тауып алып, жақсы болдым сонан кейін. Ұйқым түзелді, бұрын басты қырылып, ұйықтай алмайтын едім. Қазір бәрі жақсы болды, жолым асылды, Құдайға шүкір, Аллаға ризамын. Сонымен осы сіздермен бөліскім келіп отыр. Осындай жақсы-жақсы пайдалы кеңестермен бөлісіп отырайын деп осы бір қазақ тілінде канал ашып едім. Каналымға поддержка жасап отырыңыздар, подписка жасап, лайк басып, комментария жазып. Бұл ритуал орыс тілінен алынғасын, орыс каналынан алынғасын. Орысша айтатын жерін орысша айтам, егер өздеріңіз қалауыңыз бойынша қазақшаға аударып алуыңызға болады. Мұны жасау үшін алдымен бізге таба керек, мұнда ескі таба, советский дейміз ғой, чугунный ма, темір ма, әйтеуір ескі таба керек. Мына қазіргі тефлоновыйлар жарамайды, покрытиесі барлар. Сонан кейін дұз керек, сонан кейін шанышқы керек, вилка. Алдымен не жасаймыз? Алдымен былай жасаймыз. Табаны газ плитамызға қоямыз, сосын дұз себеміз. Дұз себеміз, көп керегіміз дұзын. Жай ғана осылай табан жауып тұрса болды дұз. Осылай табан жабамыз, газды барынша ашамыз, табаны қыздырамыз. Таба қызат, дұзымыз қызат. Осылай қойғаннан кейін вилкамызды алып, сағат бойымен айналдырып, мұна айтатын ритуалдың сөзін айтамыз, осылай айналдырып отырып. Как жарится соль, так ужарится мой обидчик. Улети моя болезнь и скорби, зависть, ненависть, злость, колдовства. Туда, откуда прилетела, не соль палю, а своего врага. Вы нам делаете, а я вам отдаю назад, аминь. Деп, осылай айналдырып, 20 минут жасаймыз. Мына табамыз қызат, мына дұзымыз күйет. Дұз енді әркімнің энергиясына байланысты атқылауы да мүмкін, бүйтіп-бүйтіп былай-былай дұзымыз тесілуі мүмкін, пышырлап атқылауы да мүмкін. Сосын ұмытпай айта кететін жат нәрсе, бұны жасарда форточканы, терезеңізді яғни ашып қойыңыз, потому что мына шыққан энергия үйде қалмау керек, шығып кету керек. Ол біріншіден. Екінші мәселе, қолыңызға жақын жерге бір қалың шүберек, немесе қолға дайындық қойыңыз. Мен өзім жасап көргесін айтып отырмын, бұның ыссылығы деген қолыңызды жақындатпайды. Сосын мына шаңғышыңыздың жолайтын мына ұзын сабынан тауып алыңыз болса, болмаса енді ұзын сапты пышақпен де жасауға болады бұны. Солай. Сонан тағы бір ұмытпай тұрып айтып алайын. Бұны жасап болғасын, бұл таба суыт, суығаннан кейін дұзды аласыз да, қара пакетке салып аласыз. Сол күні лақтырмасаңыз, екінші күн обязательно үйден алыс жерге, бір мусорға, қоқыс жерге лақтырасыз. Табаны жуып, тазалап алып, әрқашан бұрын өзің тамағыңды пісіріп пайдалана беруге болмайды. Бұл деген ешкімге
Тек тазарту ритуалы ғой, бұны деген ешкімге қастық ойлап отырған жоқсыз. Сосын ешкім сізге кедергі болмаған жақсы, бала болсын, басқа болсын, оңашада жасағандарың жақсы енді. Сосын бұның уақыты жоқ, айдың банағы толған ай, толмаған айға қарамайды, жасай беруге болады. Тек бір айта кететін нәрсесі, түнде жасасаңыз 12-ге 10 қалғанда жасап, 12-ден 10 кеткенде аяқтауыңызға болады. Солай жақсы негізі. Немесе күндіз 3-ке 10 қалғанда, 3-тен 10 кеткенде аралығында кеште 5:50-де, яғни 6-ға 10 қалғанда, 6-дан 10 кеткенде бітіресіз. Немесе үңір қараңғысында 20:50-де, немесе 9-ға 10 қалғанда, 9-дан 10 кеткенде бітіресіз. Солай. Идеальный варианты негізі солай дейді. Но енді былай басқа уақытта да жасай беруге болады. Шын ниетіңізбен жасасаңыз болды. Бұны тағы нені ұмытпай айтатынды. Бұл тұзды қара пакетке салу обязательно керек. Бұна потому что энергиясын. Егер суығаннан кейін сразу лақтырып тастауыңызға да болады. Егер ертең лақтырып түнде жасап, ертең лақтырамын десең, қара пакетке салып, екінші күні лақтырыңыз, үйде көп ұстамаңыз. Табаны сол бұрынғы қалпынша пайдалана беруге болады деп айтып кеттім. Сосын форточканы ашуды ұмытпаңыз. Форточканы ашып қойыңыз жасағанда. Сосын мына ритуал сөзі, мен орыс тілінен алғасын, орыс тілінен жазып алып, орыс тілінде айтып отырмын сізге. Бұны закрепленный комментарияда қалдырып кетем. Сонан қарауларыңызға болады. Ал енді қазақ тіліне аударып алып, қазақша айтам десеңіз, өз ойы өзіңіз білесіз. Ол қай тілде де бәрібір ғой. Алла біреу, Құдай біреу. Біз тек әрқайсысы әртүрлі айтылады. Негізі бәріміздің жаратушымыз біреу. Бұл ритуалдың қасиеті, бағанағы сізге дұға салған, көзі тиген, сөзі тиген адамға бұл қайтып өзіне тиеді дейді. Бұл жақсы бағанағы тумаң болсын, туғаның болсын, тумағаның болсын, даладағы біреудің көзі, сөзі тиіп, ұйқыңыз нашарлап, басты қырылып сөйтіп жүрсеңіз, осыны жасап көріңіз. Мен енді өзім жасап басымнан өткесін сіздерге ұсынып отырмын. Бұдан ешқандай жаманшылық болмайды. Сосын бұл бір жасап қоя қоятын нәрсе емес. Мына дүзіңіз қалпына келіңіз. Әбден қайта-қайта жасауға да болады. Әркімнің энергиясына байланысты, энергетикасына. Жасағаннан кейін дүз осы қалпында, аппақ қалпында қалу керек. Сарғайып, қоңырайып, атылған жағдайда екінші күні ме, үшінші күні ме, және жасаңыз сіздің энергияңызды, бойыңыздағы энергия тазарғанша жасай беруге болады. Тіпті профилактика ретінде де үш айда бір рет, немесе алты айда бір рет сөйтіп жасап тұруыңызға да болады болашақта. Бүгінгі мен айтайын дегенім осы. Арнама жазылып кетіңіздер, комментария жазыңыздар, барымша жауап беруге тырысамын. Беріңізде аман сау болыңыздар. Көріскенше. Сау болыңыздар.